адалға есеп арамға азап сұрау бар күмән болса сақтанып жүр бұрайды ар семіртеді мәз қып көңіл өсірет сосын қайғы аздырады қасірет бақсаң қайғы қуаныштың арты сол мәз боп өссең мың басады шарты сол соңыңа сор ертіп жүрген бағы бар сор қайнасы келер бақыттағы бар білген адам не дейді екен құлақ бәле іздемей дүниеден жырақ жүр байлық көріп жармасты алдандың місе тұтып жоқшылықты малдандың көтер сөксе бар жәбірін қастың да қайтар өшін қара жердің астында кетер тарап тірнек деген тергенің шашыларда жинап ұстап көргенің кетер нәрсе күнде кетер бір бірлеп келер нәрсе өзі келер дігірлеп бұ дүние өткенші ғой тез кетер о дүние келер күнін тездетер кететінге көңіл бөлмес ақылды келетінге дайындалған мақылды. өлім көрген қуам баста билемес оны білген құр жұбаныш күйлемес жолға шыққан жолшыбай үй салдырмас көшкен кісі орнында түк қалдырмас бұ дүние қонақ үйі сен үшін оған төкпе қуаныштың кенішін ол екпейді ізгіліктің әр түбін өзгертеді жұрттың қылық тәртібін әулие адам бар байлықты зая етеді құдай деген дүниеден жай өтеді бұ дүние ісі маған аянды ол бір аушы аңдып саған таянды адам өзі қамсыз жүрген аңғал жан торға түссе түк түсінбей таң қалған тыңда шайыр қандай сөзді қалаған бұ дүние сырына сақ қараған қыз құлпырып жүрек діріл қаққанда аңшы қайда аңы дайын қаққанға шыдамы жоқ тойымы жоқ қамсыз ер бір ұмтылса ілінеді қақпанға бар байлықты жиып алып қорықпай мың жыл жасап тыныш жүрсең тарықпай пайда не деп ақырында қарарсың қара жердің қойнына барарсың өткен өмір көрген түс боп қалады не қылса адам соған жауап алады бүгін пайда жоқ өкініп кісіге ай күн жылдар куә болар ісіңе өмір дәмі үш нәрседен құралар ол үшеуі жүз нәрседен нұр алар бұл үшеудің ең бастысы жем ішім сосын әйел жалғастырсаң жең ішін ал үшінші денсаулық қой ең ізгі осы байлық бәрінің де негізі үш нәрседе бар қуаныш дәмі осы басқа ішеуде болмасын ер дәмесі. әуелі ауру жанталастан басталар татуы жоқ өлім сосын бассалар басқа нәрсе қамы бала шағаның жүгін артып жүдейсің ғой оның тыңда не дейді ақыл айтар ер күшті ұл мен қыз әйел жұтар бар күшті өте тәтті әйел қойны мәз етер суық суға шақ мезі етер дәмді қайда дәмсіз нәрсе сол жерде тәтті артынан ашысы да тез жетер осы болса өмір дәмі біз татар дүниенің қызығы жоқ ұстатар тәтті күн жол ашы өлімге баратын жарқын өмір тылсым болар қаратын өмір қызық үш нәрсемен былықты тыңда соны ей дос таза құлықты өмір дәмі адам тәні отырған екі жау ғой тұзақ құрып отырған үшінші жау діннің бұзу қақпасын зарарынан оның аллам сақтасын бұлар жауыз жау ғой адам азады бәрінен де тәннің батар азабы алла атын айт қашсын барлық бәлелер оны айтпасаң дүние жоқ сен елер жаным тәнім қалай етсем бір тынар өлсем егер сонда бәрі ұмтылар өте жақсы айтқан екен даналар соны тыңдау орынды боп саналар жаным тәнім қинап мұңға батырар бір күлдіріп бір жылатып отырар кезем әлем іздеп арман бір емін кейде аш жатып кейде тоқ боп жүремін бір тілегім орындалса тағы бар болса бірі тағы бірі табылар билей алмай жүрмін тәнді өзімді ием өзің биле беріп төзімді бұ тән деген жаман нәрсе көріп қой көп семірсе бұзылады көрік бой тән аңшының айнымаған итіндей тойса иесін тыңдамайды титімдей ауға шықпай жатар қарны тойғанда иесінің тілін алмай қойғанда тәннен көрдім жас баладай қылықты тойса тамақ ойынды ермек қылыпты қарны тойса басқа түкке қарамас оны еркіне жібергенің жарамас бар өмірің түгел ұшақ күн болар одан әрі түспен түнек түн болар бірі ертеңгі бірі кеше өткенді бүгін тірі көр ертеңгі жеткенді одан әрі тіршіліктің мықты өзін тіршілік деп сенбе айтатын нық сөзім тәтті кезді әйелмен бір кешіру ер бойының отын бір сәт өшіру ол өт өшер мейірленіп игенде не сұмырай не сұлуды сүйгенде жеу рахат қарынды бір шіресе содан кейін пайда тауып күресе арпасы не алуа не қарын тоқ бәрі қалар енді жейтін орын жоқ айтады екен алуа бал татқандар азанда аш қой түнде тойып жатқандар алшы тыңдап тақуа адам не дейді көз көңілі баяу өзі кедейді ылғи дәмді тамақ жедің өбектеп шүкір еттім мен тары мен кебек жеп түнде жаттық екеумізде де тойып ап өтер сағат келер күнді жебеп кеп өлгеннен соң бай мен кедей арасы тең болады жер қойнында қарашы екі ақ күндік өмір ғой бұл мұнартқан оны қуып несіне адам құмартқан сен көздейсің мал жинауды теріп бір өлім көздер сені ұстауды көріп тұр өмір сәні күнде сенен қашады түбірін жеп өлім аран ашады еш күмән жоқ өледі екен тірі адам ол қай күні білмейді екен бір адам сақал шығу арман екен жігітке ер о сақалды ағартудан үміткер ақсақалға өлім келіп қолдасты оған қарсы амал айла болмасты Фани үшін өзің отқа түспегін көрер көзге күймейтін іс істегін өмір дәмі ащы судай оңбаған қанша жұтса ішкен кісі қанбаған адам өзі құрғақ құмдай жалмайды көздің сұғы көл кеп қиса толмайды қарап тұрсаң дүние бір сағымды қанша қусаң ұстатпай ақ қағынды көзден ұшар сағымды сен аңсама ол қашады қусаң дағы қаншама тән қалауын алып жүрме мойынға ләззат қуып ол берлер ойынға оралмайды өткен өмір өлген күн Бұл болжауы жоқ не береді келген күн әр күніңді бос өткізбе қабынып өлімге әзір боп ылғи табынып тыңда қане сергек кісі не дейді бар бәледен арылған ер жебейді өткізіп ең кешегі өтер түніңді өтер солай бұ келетін күніңде. өтер ол да келіп тағы бір қонып өмір солай сен көтерме үніңді босқа кетті өмір дедім бекіндім барады өтіп бар уақыт өкіндім шақырасың бүгін елге шаһарға кім құтқарар нәпсім мінсе қаһарға тән бір дұшпан байлықта жау соры бар барлық жерге жайып қойған торы бар құр нәпсіге көнбе жігіт білесің қысып ұста тәннің тиер үлесін не дейді екен өзін өзі билеген құмарлықтың мойнын жұлып илеген тәнге тұтқын болма терең білімді ер дінді шалар құрбандыққа ол біліңдер тек қандырса құмарлықтың құрышын білімді деп санама оны құрысын тән қызығын ылғи қуған бағынған ол белгілі надам адам қағынған мақау болса өлік дей бер туғандар ауру адам құмарлықты қуғандар бұ дүние дәл солай сәніне бәрін айттым түсініп ал мәніне Өгділ мүште жауап берді толғап ой мен естідім әдемілеп айттың ғой дүниенің халі болса осылай сен жолыңды ашы қылма досымай бұ жалғанды сен өзіңе қылма тар жазған құлға алла төгер мейір бар мол рақым көп болғанда азабы рахым бар жазғандарға қажабы. сен азаптан қорық үміт үзбегін Қибадат қып пендешілік іздегін әлем халқы кентін ұлыс тастаса тау аралап қаңғып кете бастаса әлем қорап түк қалмасты көз ілер ұрпағы да адамзаттың үзілер барша халық дүние мал тіленіп күні түні зыр жүгірсе түленіп Ибадатты жұрт ұмытса тымақта бос қалмасты сонда тамық жұмақта бар халыққа екі үйді алла жаратты бірі жұмақ бірі тамық бар етті көз бен құлақ құлға құдай беріпті екі өмірді естіп көрсін ерікті. қос қол берді жұмсасын деп хаманда біреуін бұл біреуін ол заманда екі аяқты берді құдай бір ерге о жалған мен бұ жалғанда жүрерге ақылды адам айтқан қылып сырындай сақ болып жүр бір бәлеге ұрынбай жаратты алла екі жалған тізбегін бірін тапсаң екіншісін іздегін жаратты алла адам заттың ретін бір ашығып бір тойынып жүретін Кер киім керек ішер жемі де бұл екеуі осы өмірдің емі де